әр заманның ұрпақтың өзіне тән мінезі, жолы, көзқарасы, сүйікті актерлері болады. Заман өзгеріп, уақыттың озуы заңдылық. Ал бірақ хас шебер есімдерінің жаңғыра есіле беруіне уақыт үкімі жүрмесі кәміл. Театр мен кино әлемінде шабыттана ойнап, қазақ сахнасындағы күлкінің падишахы, ұлттық театрдың көркі, жүрген ортасының сәні атанған Сейфулла Телғараев. Өзі бір ғажайып жақсы адам еді сондай. Елпілдік болған, бәлі іздеп, пайда тауып, сөзге араласып, анау неге анандай, мынау мынандай, неге мынандай деген бір адамдарда мінездер болады, ондайдың біреуі болмайтын. Сейфулла ағаларымызды өзі анжақ тұрса, біз қуып барып оны да сатамыз. Сейф сондай адамды тартып тұрады, сондай аға. Бұл Құдай берген талантты адам болып дүниеге жаралған ғой. Ол кісідей комик адам біздің театрда. Менің ойлауымша болды, бірақ ол кісіге жететін артист жоқ еді. Неге дейсіз ғой? Ол соншалықты табиғи болатын, сахнада табиғи өмір сүретін. Содан кейін жанын салып ойнайтын, содан кейін барып ол өте дауысы керемет болатын. Бүкіл актерлік рөл, актерлік өмірінде де сол тазалығын сақтап өтті, өзінің кейіпкерлеріне де сол тазалығын арқау өтті. Олардың жаңағы тек қана ойлағаны театр, баққаны театр, сондай бір театрға берілген адамдар болды ғой. Күлдіргі рөлдердің королі деуге болады ғой ағаны. Ол енді қайталанбайтын адамдар ғой бұлар. Қайталанбайды. Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық драма театрының бүгінгі қойылымында керемет күлдіргіш артист Сейфулла Телғараев ойнайды екен. Ол кісі көңілді рөлдерді шыр көбелек айналдыра ойнайтын нағыз хас шебердің өзі. Бұл өз заманда Алматының өнерсүйер қауымының арасында жиі айтылатын әңгіме еді. Өзінің айналасындағы үміті бір үзеңгілестерінің және көрерменін селтеткізер серпінді сәттерімен баурап алар қастерлі қасиетімен ерекшеленетін Сейфулла Телғараевтың 65 жылдық ғұмырында қиындықпен қатар қуанышты сәттер аз болған жоқ. 20-шы ғасырдың басында дүниеге келген ол қызыл төңкеріс пен екінші дүниежүзілік соғыс сынды тарихи кезеңдерді бастан өткереді. Сұңғыла ойлы Мұхтар Әуезовтей алыптың назарына ілігеді. Қалыбек Қуанышбаев, Серке Қожамқұлов, Шәкен Айманов, Камал Қармысовтармен сахналас болады. Біз театрға келгенде Кәмкең, Сейфулла Телғараев, олар енді бірталай жасқа келген кісілер болған. Екеуі ылғи бірге жүреді. Ол екеуі тура бір үйдің баласы сияқты. Сейфулла аға Кәмкең дейді, немесе аға дейді. Сөйтіп жүретін. Сосын екеуі әгі репетицияның несін біз әгі бұрынғы тюзда, біздің театр тюзда болды ғой. Сол уақытта соның ар жағында бір пивной бар ма, бір сондай не бар болатын. Соны екеуі жаңағы репетициядан кейін қолтықтасып, соған қарай барып, сол жерде әңгімелесіп, бір кружка пиваларын ішіп, сөйтіп үйге қайтатынды. Камал Қармысов, Шәкен Айманов, Жүсіпбек Елебеков, Қуан Лекеров, Гүлзира Сыздықова. Осына өнер саңлақтары Қазақ кәсіби театрының негізін қалаған алдыңғы буынның ізбасарлары болды. Бұл топ Алматыдағы Академиялық театрға 1931-32 жылдары келіп, шаңырақ бақанын батыл ұстап қалған мықтылар еді. Олардың арасында Қарағанды қаласының жұмысшы жастар театрын ұйымдастырған актер әрі режиссер Сейфулла Телғараев та бар болатын. Қазақстан халық артисі Сейфулла Телғараев 1932 жылдан бастап өмірінің соңына дейін Қазақтың академиялық драма театрында қызмет жасаған. Өзінің сол өнерге деген талпынысы, қызығушылығының арқасында 1930 жылдары Мәскеудегі режиссерлік курсты бітіріп келіп, осы Әкем театр қарашаңырақ орналасқан екен жұмысқа. Әрине сол күндерден бастап, осы өмірінің соңына дейін көп деген театрда спектакльдерде ойнап, осы көрерменнің көңілінен шыға білген артистердің бірі. Сейфулла Телғараевтың сол 1932 жылы театрға келгендегі мінекей суреті біздің осы мұрағатта осы күнге дейін сақтаулы тұр. Міне сол театрға алғашқы келгендегі суреттері. Сол 30-шы жылдардың әрине дәлелі біздегі сақталынған суреттер
Мынауына Сейфулла Телғараевтың театрға келгендегі алғашқы рөлдерінің бірі Тастабан рөлінде. Бұл суреттің өзі мінекей түп нұсқасы сол кезден сақталынып келе жатыр. Мынау Әзірет Сұлтан спектакліндегі суреті. Өзінің жаңа ұйымдастырушы қабілеті мол болған екен, оның алдында көптеген үйірмелерді басқарған екен. Мына жерде енді сол жастық шағындағы суреттері, мінекей 29-шы Орынборда түскен суреттері, осының бәрі біздің мына мұрағатта сақтаулы тұр. Мына суреттер ұлттық драматургиядағы кейіпкерлердің образдары. Мінекей Қобыланды спектакліндегі Қараман рөлінде 1946 жылғы сурет, ал мынау 1972 жылғы сурет. Сол екі арада осы соншама жыл осындай рөлді жаңа сахнадан түспей ойнаған актер десек болады. Ал және ең бір есте қалатын бұл рөлі барлық жаңағы естеліктерде жазулы бұл еңлік кебектегі жапал рөлі. Мінекей мынау сол кездегі сурет. Сейфулла Телғараев бейнелеген жапал, Грумио, Мұрат, Родриго, Добчинский, Жиренше, Мақсұт пен Сайран образдары көрерменнің көңіл төрінен өз орнын еншілеген. Сейфулла Телғараевқа ғана тән сөз екпіні мен қимыл әрекеттерімен дараланған кейіпкерлер еді. Ол енді алғашқы рөлдерін біз көрген жоқпыз, енді бірақ біз сол бер жағынан 58 ба студент болып жүргенін білетінбіз енді осының. Ойнаған рөлдерін ойнайды десе жанымызға алмай келетін тұған. Бар халықтың өзі де жақсы көретін еді. Көңілдері көтеріліп, біз жапалды ойнады. Ең алғашы сол еңлік кебек қанша рет қойылса, сонша рет жапалдың рөлін ойнапты. Енді бұдан кейін өзі кейін ересек бақпағанда да жапалдың рөлін ойнады. Өте жақсы ойнайтын тұған. Ол енді жапалдың өзі қиялы әсіресе ең қызық жері таудың басында тұрып алып, өзі батырдың рөлінде қаншама әскер сарбаздарға сөйлейтін сөздері бар. Сонысын айтып, сонан соң сондай болып атқанда ана жақта болғандықтан қиқулар шыққандай барымталардың шабысы. Сондағы батырлардың күресі көз алдына елестетіп сөйлеп тұрады. Соның жаңа баланың қиялына соншалықты адам сенесің. Бұл енді ал ең соңында еңлік пен кебекті Есенбет бастап өлтіріп кішкентай перзент қалып қояды ғой. Сол перзентті келсе ол тірі екен. Соны құшақтап тұрып не істерін білмей тұрғанда абыз келеді ар жағынан. Абыз қарт кісі таудың басына шыққанша шаршап шалдығып, сонан жаңағы қойшының рөліндегі жапал көрсетеді ғой, мынау не деген заман ата, қандай бұл адам шошитын, атып өлтіріп кетті ана жауыздар, мына жас нәресте қалды дегенде сол жерде осы еңіреп тұрып жылайып сөйлейді. Театр мұражайы қорында Сейфулла Телғараевтың сол 1958 жылдан бастап киген сахналық костюмі, еңлік кебек спектаклінде жапал рөлінде киген осы шапаны, міне өзінің терісінген сахнадан неше жылдар бойы киілген шапан. Көз көргендер артистің орындауындағы жапал бейнесіне Әуезовтің өзі сүйсінген деседі. Қазақ театры өнерінің беташары болған еңлік кебек қойылымындағы жапалды жұрт қайран қаларлықтай шегіне жеткізе ойнаған Сейфулла Телғараевтың шеберлігін көріп, ағаға қарап біз өстік деген кейінгі буын өкілі Таңат Жайлыбеков те дәл осы рөлмен есте қалған. Таңат ағаның жапалы сәл қулау, сәл өжеттеу болатын. Сейфулла ағаның жапалы аңқау, аңқаулығы бар, мейірбандығы басым, жүзінен нұр там тұратын жапал болатын. Міне кейінгі ойнаған артистердің барлығы көбіне көп сол Сейфуллағаның жапалының толығымен қайталанбаған күннің өзінде қайталауға тырысты. Бірақ әр актер өзіндік бір бояуымен, өзіндік бір ерекшелігімен келеді. Бірақ бұл жерде қайталау деген сөзді керісінше оқып қалмау керек. Бұл қайталау деген сол Сейфуллағаның жапалының деңгейіне жетуге ұмтылу деп түсінуіміз керек. Сойтпа шапал батыр бар деп ағаңды арқа тұтып жана салар деп.
сахнаға шыққан сайын жаңа қырымен танылып, әр рөл сайын құлпырып отыратын ағаның қабілет құлашы аса кеңетті. Өз естелігінде Сейфулла Телғараевтың өнердегі ізбасары болған Таңат Жайлыбеков. Рөлді үлкен кіші деп бөліп жарудан аулақ болған артист көбіне эпизодтық рөлдерді ойнайды. Сахнаға шыққанда оқсығаны барын салады, бітті. Осын болар олда үлкен бір герой, үлкен бір мықты рөлдер ойнаған жоқ. Алдыс аға сияқты мысалсын, Сәкен ағамыз, Айманым сияқты дегенде. Осылерді сол орта рөлдер, ортадан жоғары, сол эпизодтарды ойнайды кейде, сон көздердің өзінде жандыр ойнайды. Сонда ана халық риза болатын себебіне, ол сон рөлдің жаңа несіне қарамайды. Ол үлкен рөл, орта рөл демейді. Шықты ма, жандыр жібереді. Орта рөлдің өзін кәдімгідей. Сон бір үлкен рөл сияқты ойнаған кезде, жаңа өз ойымен, өзінің берілген талантымен. Сол кезде халық қол соғып қадымды жібермей қояды кейде. Батыста жүргенімізде батыстағылар құдағай дейді ол жақта. А драма біз жақта құдағай дейді. Әдеби тілінде құдағай. Сонан спектакль кезінде бұл байбол дейтін бе бір шалды ойнады. Ай, құдағай ренжімеңіз, бетіңіз бері қаратыңыз деген жерге келсе, жұрттың бәрі дуу күледі ана көрермендер. Құдағай, құдағай деп. Соң бір мұнда ана шыдайма қалсан, спектакль тоқтатты да, әй, айналайындар деді. Бізге драматург не жазып береді? Сон айтамыз деді. Сіздерде құдағай дейді екен. Ал әдеби тілінде құдағай. Сондықтан сіздер енді тыныштаңыздар. Ана құдағай деген, құдағай деген сөзді айтса, дуу күледі бәрі құдағай, құдағай деп. Неге шуылдап кетеді? Соған бір шалға қарап тұрды. Әй, шал, менің жасымдасың ба жоқ, сен менен үлкенсің бе деді ана. Әй, ойнай бер, ойнай бер, мен сенен үлкенмін деп сөйледі ана. Айтпайсың ба кішкене тыныштал деп мына елге. Ел деген есер қалып қой. Оны қалай айтасың оны? Одан да лучше сен құдағай деп айта берсіш дейді де. Содан кейін Сайфуллаға машуланған соншалықты құдағай деп сөйледі ана жерде. Сөйтсе, мә, мә, әй, мынау жөнді дей, мә, мынау жөнді дей дегенде Сағына мен зрительдің арасындағы Сағына емес зрительдер спектакль болып кетті. Ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Анау неге кіжіне білу саған? Байға жағы оңай дейсің бе. Атқа шөпті көп салымды, отта айтты. Ренжіме. Менің атыма көз қырыңды сала тұрш. Тәңір жарылға қыр. Мен базарға барып келейін. Қайда тұр? Әне. Кинода ол кісі көп түсті. Бірақ кинодағы барлық рөлдердің өзі жаңағы ол кісінің комедиялық қабілетін пайдалануға тырысты. Тек неменедегісі бөлек, ана Абай әндерінде ол кісі Көкбайды ойнады, онда кімнің? Абайдың шәкірті Көкбайды ойнады. Аңғарбайдың жанында жүрген достары болып ойнады. А ты зачем пожаловал, брат? Да вот хотим председателю хорошее настроение испортить. Торопитесь, торопитесь, стригали. Ну дай поговорить. Завтра ведь моя очередь встречаться. Бүгінгі ұрпаққа тарих қойнауына кеткен сол бір күндер мен қарт заманның өкіліндей болған өнер тарландарының өмір жолдарын тануға ұмтылған сайын сарғыш тартқан бейнетаспаларды қарай отырып, сол заман буынының өзіне ғана тән ақ жарқын, албырт та аңғал мінездері мен романтикалық болмыстарын аңғара түсеміз. Шәкен ағам айтыр, мен бұрын білушем, ол әзіл ма, жоқ рас па, оны қанығын білмедіңіз. Сайфоллаға бөлім шығарған, тоғыз қатын алған деп. Баласы Телғараның Сайфолламыз бұның жақсылығын, батырлығын айтудамыз деп өлім біз анық білмейм. Сонымен, әй, Шәкет, қойсасы жұрттың бәріне жай бермесеш, оның енді заңсызды бар, заңсызды бар. Деп, ақырында енді валяға тоқтадым ғой дейтін, соңға елі орыс әйеледі, валяға тоқтадым деп. Еліміздің жоғарғы кеңесінің бір бөлімінде хатшы машинист қызметін атқаратын Валя апайдың келбет десе келбеті бар, сахнаға секіріп шықса дараланып тұратын, өзгеге ұқсамас өнері бар артистке өзі ғашық болған екен. Осы құдағы келіпті менен Батыс Қазақстанға бардық, гастрольға. Нұрбеков дейтін
администраторымыз мен бар, Райымбек бар, Таңат Жайлыбек бар, Сыздықова Күзей папамыз бар, Күләш Тоқсанбаева дейтін актрисамыз бар. Соған барымен сіз жақтың бойына шықпаймыз. Күндіз суға шомыламыз, кешке спектакл. Соң күні спектакл жақсы өтті. Сонан Тайфақ ауданына келдік. Тайфақ ауданына келгеннен кейін бізді жақсы қарсы алмады. Қолдар театр деді, анау деді, мынау деді, бірінші хатшы қабылдамады. Сонан соң енді ары отырып, бері отырып, соң Нұрбеков айтты, Сайфуллаға сіз ана Алматымен сөйлесіңізші, жеңгеймен деп сөйледі. Дұрыс, дұрыс, осы жерден сөйлесіп қалайын, кешелі бері айтып жүредіңіз ғой дейді, сөйлесіп қалайын, тым болмасы қосасын шығар деп, өз ел білек деп, секретарға барып, айналайын маған Берховный советті қосшы депті. Соның байламмен сөйлесіп жатыр, біз тұрмыз қасын, хал қалай деп сұраған болу керек. Хал жаман емес, бірақ кішкене түсінбеушілік бір-бірімізді. Сонда бір жағдай болып жатыр, бірақ түбінде түсінетін шығармыз деп сөйдеп қойды да, трубканы қоя салып, амандасып, қоштасып кеттік. Сонымен администратор айтты, осы бір ауылда соған барайық бүгін деді. Кеше на всякий случай осындай болып қалар деп келісіп кеткем деді. Соны сыртқа шыққан соң анау қыз не істеген? Бастығына кірген бірінші секретарға Тайфақ ауданы айтты, аға, ана кісілер Верховный советпен сөйлесті депті. Соның жағдайларын қалай деп еді, жақсы, бірақ бізді қабылдамай жатыр деп айтты депті. Бірақ түсінседі ғой кейін деп бастығын айтқан ғой, не дейді, қайда олар, кетейін деп жатыр, ойбай шақыр барлығын деп дереу бәріміз топырлатып кіргізді. Анау бір жас жігіт екен, жаны қалмады. Ойбай аға, кешіріңіздер, осындай бір қиын жағдай болған соң сіздерге көңіл білмей жатырмыз. Мен оны біреуге тапсырма беріп едім, ол қайда жүр екен деп анау әбден састы. Сонымен жеңгеміздің арқасында жаңағы жерге спектакль қойдық. Керемет күтті бізді, шай берді, Сайфуллаға ма шапан жапты Верховный советпен сөйлескеннен. Бәріміз біліп отырмыз ғой, жымың-жымың етіп бір-бірімізге күлеміз. Күлзей бабам қарап отыра ма, ей Сайфулла, сенде немене сонша ма, бір рет анау мынау түсінбестік болған екен, сол Верховный советіңіз звонит етіп осы дедіңді қашан қойсыз сен осы деп, ол да бір жағаны шығарды. Сонымен Тайфақ ауданында біз 8 күнде керемет өттік жаңағы Сайфулла ағамның, жеңіміздің сөйлескеннің арқасында. Орыс болған, содан кейін әгі жұрттың барлығы буфеттен тамақ ішіп жатса, бұл кісіге кастрюльге салып тамағын беріп жібереді екен. Содан кейін ұялса да амал жоқ, кастрюльін көтеріп театрға келіп жүреді. Шәкен ағаның Сайфулла ағаға арнаған кастрюльге шыққанда бір өлеңін тауып алдым. Онда былай дейді, мына Нарынқол жаққа гастрольге шыққан ғой бұл кісілер. Содан гастрольге шыққаннан кейін енді не істейді, карта ойнауға тартады мына кісіні. Бұл кісі карта ойнамайды, өйткені партия ұйымының хатшысы болатын, взнос жинайтын. Соның қалтасында алған взностың ақшасы жүреді. Содан кейін ана бәрі соны немене етеді де, алдайсаса ол кісі көнеді сол взностың ақшасын беріп қойып, содан кейін жинай алмай жүретінін талай көрдік өзіміз. Сонда гастрольге шыққанда барлығы енді карта ойнайды, мына кісіні де картаға тартады. Осынша жасқа карта ойнамайсың, не бұл? Сол жүресің ба, өсіп өмірің өтеді деп айтқаннан кейін бұл кісі амал жоқ карта ойнайды. Сонда карта ойнап бүкіл ақшаның бәрінен ұтылып қалады. Сонда Шәкен ағаның шығарғаны ғой, мына Бақберген деген ұлын ылғи көтеріп жүретін, кішкентайында театрға әкеп сөйтіп жүреді екен. Сонда Шәкен аға, көзің құрғыр оңбассың сен Сайфулла, Бақбергенің жүруші еді ыңғай қолда, кастрюльмен тамақтасып күнің өтті, ұйқыңды қандыршы бір осы жолда. Ойбай ау, карта ойнауды шығардың ба, қолыңнан келмейді ол, өлі білі. Ақыр 300 сомнан айырылдың, картадан тапқан сенің пайдаң сол ма? Қоймасам бұл қылығыңды, ей Сайфулла, қаларсың бір тиынсыз қаңғып жолда деп шығарған екен. Папа,
Табиғатына қона кететін ақжарқын комедиялық рольдердің хас шебері болған жанның балалық шағы Ташкенттегі балалар үйінде өтеді. Сол кезден бастап бойын кернеген қасиеттің арқасында көркем өнерпаздар үйірмесінің белсенді мүшесі болады. Шоқан Уәлихановтағы мына суреті міне спектакліндегі, Амангелді спектакліндегі жаукер рөлінде, Қос көрпеш Баян сұлу спектакліндегі Ақын жарқын рөлінде домбырасымен отыр. Және Абайдағы жиренше. Ақан сері спектаклінде Мұрат рөлінде. Енді Шахан Мусин өзінің естеліктерінде айтып кетеді. Сейфулла Телғараев кішкене ғана бір образ жасап сахнаға шыққанның өзі көрермендердің есінде қала білетін әртіс еді деп. Ол енді өзінің шыншылдығы жаңа сахнада беріліп ойнағандығының дәлелі шығар. Сейфулла Телғараевтың осы еңбектері бағаланып, 1942 жылы Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, ал 1958 жылы Қазақстанның халық әртісі атағына ие болды. Және де мінекей бізде сол мұрағатта тек қана сурет газеттер емес, сонымен қатар наградаларды сақтаулы. Бұл жерде мына бір айтып кететінім, еңбек қызыл ту орденімен және наградталған. Мінекей және де көп деген медальдармен, ордендармен наградталған. Файзидің «Башмағым» деген спектаклі болды. Соның герайнасын жаңағы мен, оның кейін бірінші де «Зам-зам», екінші состав мен, кім бар, Раушан кейін дайындады, Ауызбаева. Сөйтіп біз Сәруарды айттық қой, Сәруар деген керемет. Спектакльдің өзі ондай комедия жоқ, қазір мен соны ойлап жүрмілгі, қойса қой шіркін соны деп. Сонда жаңағы аға сонда Сейфоллаға күйеу баласын ойнайды. Соның ішінде. Мені мына күйеулерге бөліп берерсің енді. Яй-яй. Оларды да ұмыттаған екен. Қазарлар, мені мынаны жолдас қыздарыңа өстіріп берерсім. Опа, дәлләп, ұйылар. Біздер ойнап жүргенде жаңа Сейфоллағаның бір сөзі бар соның ішінде айтатын. Соны сұрайды ғой анау несі әкесі енді жаңа күйеу болып мына қызды айландырмақшы болып жүрген адамды Сүртібаев ағай. Иә, ол кісі уже жас әжептәуір кезде фиескасы бар басында. Мынау күйеу баласы екен соның. Сонда анау айтады енді сен неге іздемейсің, қайда енді ол жаңағы қызды іздеп жүр ғой барлығы, мына жігітпен қашып кетеді деп. Сонда жаңағы Сейфолла ағамнан сұраса, Сейфолла ағам айтады, ойбай ау, асыққан адам трамвайға отыра ала ма, жүгіріп отырдым ғой дейді, жүгіріп отырдым дейді. Сонда барлық зал күлкіден өле жаздайтын. Енді шынында трамвай тезірек жүреді ғой, ананың өзінің ойы ғой, сөйтіп жаңағы қалай трамвайда отырам деп сөйтеді. Сондай бір сөз айтса да бар ғой, күлкі шақыратын. Ол кісі ойнамайды ешқашан, ойнамайды. Таза осы жанымен, жүрегімен ана берілген затты айтады. Өзі күлкі шақыру ондай деген жоқ. Сейфоллаға анау 40-шы жылдары Абайды қойғанда Асқар Тоқпановтың жазуына қарағанда Баймағамбетті ойнаған. Баймағамбет үлкен шал, Абайдан үлкен жас үлкен адам, Абайдың аға тұтқан адамының бірі болатын. Сейфолла ол кездерде бар жоғы 28 жастардағы жас актер болатын. Сонысына қарамай Баймағамбет рөлін ол кісі өте керемет дейді, ойнат дейді. Сол кезде халықтық юмордың барлығын Баймағамбет арқылы Сейфолла дөп жеткізіп бере алды деп Асқар Тоқпанов солай жазады. Ал енді сол Абай спектаклінде кейін фильм түсірілді, өздеріңіз жақсы білесіздер. Ол фильмде Сейфоллаға енді Көкбайды ойнайды. Көкбай Абайдың шәкірті. Кейінгі әзекең Әзірбайжан Мәдиев қойған спектакльде ол кісі жиреншені ойнайды. Сонда қарасаңыз, бір Абай спектаклінің өзінде ол кісінің
актерлік ампуласын білуге болады. Баймағамбеттен Көкбайға түсуі, да Көкбайдан Жиреншеге түсуі. Бұл көптеген актердің қолынан келе бермейтін ерекше дарындылық деп есептеуіміз керек. Абайдағы Жиренші бар ғой, сол кісінің ойнауындағы. Ол кісіде ешкім ойнай алған жоқ. Әлі күнге шейін Жиреншені қазір кім бізде Бекжан жақсы ойнайды, бірақ ана кісіде, ана кісінің ана Жиреншеге деген анау рөлге деген кілтін тауып, сол кісінің мінез құлқын, үнін тауып алған әртіс. Сол кісіде ана сөзді сондай кеп айтатын, туыры тіліп бойыңды сөйтіп айтатын. Оған шеберлік керек қой. Мына кейінгі ойнап жүрген кездерінде бұл кісінің көзін ашар көретін болды. Сонымен қалым әшкей кейіп жүретін, білезігі ұрықысыз қой. А бірақ сахнада, мысалы, Жиреншені ойнайды, онда айтысу керек, дауласу керек, тұрып жүру керек барлығын. Сонымен ол кезде биік станок болатын, ол станок төбесіне шығу керек баспалдақпен. Сонда сахнаға біз аңдып тұрамыз балалар, ол құлап қалмасын деп, өйткені әшкейін шешкісейті ойнайды. Соншалты сахнаның әр баспалдағын жаттап алған соншалты ол кісін. Көрмесе де, көзім байлап қосы де жүріп түсіп ойнай беруінде болады. Бірде аяғы тайып кетіп, станоктың бетін жапқан шөп тұрсы қойылмайды, аяғын тайып кетіп сырғанап түсті. Сырғанап түскенде Сайфоллағаның айтқаны ғой. Так, Құдай өзі мен тайған ақтатты. Так, осы жолы, осы тауда жеңілемін ау деп кетіп бара жатыр. Бізбен намындасқанда, біз әдейі, ассалаум алейкум Сайфоллаға деп қолымызды кішкене, кеуде жағына, не болмысы, ерін жағына бет, ол кісі көрмейді ғой, қолымды көрмейді. Ана қолымды іздейді, қайда ана қолын қайда деп соған мәз едік. Ол кісі мен жас коммунист болып келгенде театрға, ол кісі партиямыз секретарының, жаңа Сәбір апам секретар болып партиямыз, сол кісінің заңы болды. Сайфоллаға. Өзі екеуі де қызылордалық деп қалжыңдайды дейдеміз ғой, ол кездерде көп айтылмайды, бірақ дегеніміз қызылорданың екі мықтысы деп баяғы сөз арасын қалжыңдаймыз. Ай, атаңды ұрайын деп қалжыңдап қояды. Комсомол совхозы Бұлақты МТС-нің жанына орналасу керек. Есіңізде болсын. Бұйрыққа трез директор Қорқытов жолдастың өзі қол қойған. Бұйрық дейді, өзгерте салу оңай ғой. Өзгертпейсіз. Совхозға орынды өзім таңдаған болатынмын. Осыны жасап хат жазғам. Несі бар, тағы біреуін жазасыз? Жоқ, оныңыз бола қоймас. Құрғақ сөз ас болмайды. Әлі адамда дәм ала тұрыңыздар. Дұрыс айтасыз. Күлмеңіз. Протоколы жердің қандай екенін білесіз. Ең құнарлы жер сол. Азаптың көкесін сол жерден көресіз. Ол сөзінің жаны бар. Түрен түсі тимеген таңдаланы игеру оңайға түспейді. Түсінем, әке. Түсінем. Біз қиындықтан қорықпаймыз. Біз мұнда... Қорқытып жолдастың бұйрығын бұзып көріңіз. Ол кісінің өзі бір жақсы адамдық қасиетін мен білгенім, 60 жасқа толды театрда. Содан 60 жылдығында Құндақбаев баяндама жасау керек, Құндақбаев аяқ астынан құлап, температурасы жоғары болып. Сонда Сайфоллағам қатты ренжіп, шырағым, мен деген бір жүрген әншейін, жайғана жүрген адаммын ғой, дейді. Менің қадір қасиетім түк емес, мінекей, шақыру билетімде таратылмаған, баяндама жасалмайды, мен мына туған күнім болмайын деп отыр, деп өпкілеп отырғанда Әбділда тәжібайып келген екен. Енді ол кісілер бәрі сол жақтан ғой. Әбділда шығып алып сөйледі деп дейсің. Халық дейтін театрдың ішіне сыймай кетті. Адамның жақсы қасиетін айтамды. Ниеті жақсы еді. Сонан кейін қалтай сөйледі. Екеуі екенде екі құлама сөйлегеннен кейін не болмады? Аспанға шығарып жіберді. Ол отырып алып бір жылаған әлі күнге дейін көз алдында риза болғандығы соншалықта. Сөйтіп, 60 жылдығында өте жақсы өтті ол кісінің жоғарғы деңгейде. Онда тіпті осы қазіргі балалар театрында
болатын тоғымыз, театр жаңа болатын. Ойлады енді ол тағы дүйсенбі болатын. Юбилейдің бар ол дүйсенбі өтетін еді ғой, демалыс күндері. Спектакльдерден үзінді анау-мынау дейтін жоқ болатын. Содан концерті де керемет болып кетті. Халық көтеріп кетті. Сөйтіп, содан шыққасын айтады Сәуітжан, енді өліп кетсін дарман жоқ дейді. Не болып қалды? Мен дәл бұлай болады деп ойлаған жоқ едім. Халқыма ризамын, Қалтайға ризамын, Әбділда Тәжібаевқа ризамын деп жаңағы жерде. Соны Сәбира апам да құттықтап, өкімет адамдар да құттықтап, еңбек қызыл ту орденін алды. Қызылордада туып, Ташкентте есейіп, Алматыда өнердегі еңсесін биіктеткен актер 1975 жылы дүниеден өтеді. Сахна мен кинода әртүрлі мінезбен сан қилы тағдыр иелерін кескіндеген актер драма, трагедия жанрларында қара үзген жүйрік атанды. Дегенмен, сонау бір қиын қыстау жылдары жетімдіктің тақсіретіне де мойымай, әй түбі мына баладан әртіс шығады деп көпшілікті тамсандырған жан, ұлттық өнерімізде комедия жанрының топ жарған майталманы болып қалды.